Сәлеметсіздер ма? Қашықтан оқыту сабағымызды бастаймыз. Мен Түркістан облысы Мақтаарал ауданы Азаттық елді мекеніндегі нөмір 41 жалпы орта мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Назарова Жұмагүл Серікбайына. 3-ші сынып қазақ тілі пәнінен бүгінгі біздің жаңа сабағымыз негізгі және туынды сын есім. Сын есім дегеніміз сынын, сапасын, мөлшерін, түрін, түсін, көлемін білдіретін сөздерді сын есімдер дейміз. Сын есімнің сұрақтары қандай, қай? Мысалы келтіретін болса, қандай? Сары, ақ, қызыл, қара, жасыл. Түске байланысты айтылған сөздер. Қай? Өсімдік. Емдік өсімдік. Емдік өсімдік қай жерден келді? Таулы жерден келді. Ал балалар, біз ары қарай сабағымызда видео сабақпен байланыстырамыз. Мұқият тыңдаймыз. Не екенін өзің тап, мен саған көмектесейін. Ол кішкентай. Бұл күшік пе? Бұл енді сенің күшігің. Ол қандай екен? Менің күшігім кішкентай. Түсі ала, жүні жұмсақ және сондай ақылды. Көрдің бе, бұл сөздер қандай деген сұраққа жауап береді. Яғни олар сын есімдер. Сын есім заттың түсін, көлемін, салмағын, дәмін, пішінін білдіретін сөздер сын есім деп аталады. Сын есімдерге қандай, қай деген сұрақтар қойылады. Түсі қызыл, сары, ақ. Көлемі кіші, үлкен, ұзын. Салмағы ауыр, жеңіл. Дәмі ащы, тәтті, қышқыл. Пішіні сүйір, сопақ, домалақ. Дана, мына кестеге жинаған сын есімдердің барлығын қалай атайтынын сен білесің бе? Жоқ, білмеймін. Бұлар негізгі сын есімдер, яғни түбір сөзден болған сын есімдер негізгі сын есімдер деп аталады. Жақсы, бұлар негізгі сын есімдер. Одан басқа да сын есімдер бар ма? Сен күшігіңді ақылды деп едің ғой. Осы ақылды сөзі туынды сын есім болады. Ол түбір сөзге жұрнақ жалғану арқылы жасалып тұр. Сын есім негізгі және туынды болып екіге бөлінеді. Түбір сөзден болған сын есімдер негізгі, түбір сөзге жұрнақ жалғану арқылы жасалған сын есімдер туынды сын есімдер деп аталады. Сонда қандай жұрнақтар жалғауға болады? Сын есім жасау үшін зат есім мен етістікке жұрнақ жалғаймыз. Зат есімге л-лі, д-ді, т-ті, с-сіз жұрнақтарын жалғаймыз. Мысалы, күлкілі, таулы, ақылды, көңілді, әдепті, білімді, тәртіпті. Мен де айтайын, білімсіз, көңілсіз, сусыз. Ал етістікке ғыш-гыш, қыш-қыш жұрнақтарын жалғаймыз. Сөйлегіш, білгіш, байқағыш, тапқыш. Солай ма? Дұрыс. Қандай жақсы, көп нәрсені үйреніп алдым. Ал балалар, біз сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз. Сонымен сын есім құрам
құрамына қарай екіге бөлінеді. Екі түрі бар: негізгі және туынды сын есімдер деп екі түрге бөлінді. Ал ешбір қосымшасыз негізгі түбір сөздерді, негізгі сын есімден жасалған сөздерді негізгі сын есім дейміз. Ал жұрнақ арқылы жасалған сын есімді оны туынды сын есім дейміз. Ал мысал келтірейік. Негізгі сын есімдерге үлкен, кіші, тар, кең деген мысал келтіре алсақ, ал жұрнақ жалғау арқылы келген сөздерді денелі, көлемді деген сөздерді қосымша жұрнақ жалғанған арқылы жасалынған сөздерді туынды сын есім десек болады. Ал балалар, бізге енді сіздерге мен тапсырма беремін. Оқулық бойынша дәптермен жұмыс жасаймыз. Бүгінгі күн сәуірдің 6-сы 3-ші қазақ тілі пәні бойынша 4-ші тоқсанның 3-ші жаттығуынан бастаймыз. Жаңа, көп, әдепті, сүтті, атақты, жүйрік, көктемгі деген сөздерді вендиаграммасы арқылы ұқсастығы мен айырмашылығын тауып, негізгі және туынды сын есімдерді теріп ұяшыққа саламыз. Ал балалар, біздің бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Назар аударып тыңдағандарыңыз үшін көп рахмет. Сабағымызды әрі қарай келесі сабақта жалғастырамыз. Үй тапсырмасын сәтті орындауларыңызға тілектеспін. Сау болыңыздар.